Этого больше не повторится. Можете не снимать, пожалуйста. Көше болғап газет теледидар арқылы көпке танылғандар тәртіпке келе бастады. Таза қала шарасының бір айлық қорытынсын жариялаған тексерушілер қаланы ластаушылар бізден қаймыға бастады деп қуанып отыр. Бір ай ішінде көрінген жерге қоқыс тастап қолға түскен 700-ден астам айыпты әкімшілік жауапқа тартылып, қазынаға 2,5 миллион теңге түскен. Шындап жыласаң соқыр көзден де жас шығады. Қоқыстан құтылу шарасы мықтап қолға алынғалы нәтижесі де көріне бастады. Автобус аялдамалары, орталық саябақтар, арбатымыздың бойы, осында көптеген халық көп жиналатын жерлер, темек тартып болғаннан кейін темекінің қалдығын лақтыра салатын жағдайлар кішкене азайын қырады. Автобус аялдамаларында автобустан шыққан қоқысты ысырып тастай салатын жаңағы көлік жүргізушілерде кішкене осындай жұмыстарды жасамауға тырысады. Күрес жүргізген тексерушілер тазалық деген көпшіліктің кәперіне де кірмейді. Әсіресе жабайы сауданы жандандырған саудагерлермен жастардан көресіні көрдік деп күйінеді. Ал көпшілікке үлгі болып, айналасын айнада етіп ұстауы тиіс жетінші аурухана мен бірқатар емханалардың қара тізімге еніп кеткені тіпті масқара. Акция барысында қоғамдық орында қоқыс шығарылмаған, ғимарат алдын тазаламаған жайттар өте көп кездесті. Тұрғындардың шағымы бойынша тазалыққа немқұрайлы қараған кәсіпкерлер де жауапқа тартылды. Митсубиси Паджеро 651, право прижмитесь, остановитесь. За перекрестком право прижмитесь. Шараға жол сақшылары да білек сыбана кірісіпті. Олар арнайы құрылған экологиялық топпен ауаны ластап көлігінен көк түтін бұрқыратқан 700-ге жоқ жүргізушіні жауапқа тартыпты. Ал темекі тұқылы мен бөтелкені терезесін лақтырған 300 көлік иесіне айыппұл салынған. Сондай-ақ бұзақылар қала көшелерінде қаздай тізіліп тұрған қоқыс жәшіктерінде талқандауын тоқтатар емес. 2008-2009 году, мы установили 16 тысяч тюрем по городу. 185 миллионов бюджетных средств. И, к сожалению, с апреля месяца ставили по июль, и когда в июле начали считать, 15% урн не было уже. То есть это вандалы. Таза қала шарасы Алматы мұнтаздай болғанша жалғаса береді. Бұдан былай көше бұлғағандар ескертумен құтылмайды. Күнде көрсетіліп жатқан акциядан қаймықпағандарға 28 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Ендеше қалтам қағылмасын десеңіз, көшеге қоқыс тастамаңыз. Гүлбану Аниятқызы, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.